Каспий кен орнындағы өрттен кейін жоғалып кеткен мұнайшыларды іздестіру жұмыстарына еліміз де көмектесуге дайын. Алайда Әзербайжан мемлекеті ресми түрде Қазақстаннан көмек сұраған жоқ. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі бөлімінің басшысы Сабыр Хасанов осылай деді. Естеріңізге сала кетейік, жұма күні Әзербайжанда Каспий теңізіндегі Гюнешли мұнай платформасынан өрт шығып, екі адам қайтыс болған еді. Ал 29-ы әлі күнге дейін із-түзсіз жоғалғандар санатында. Оларды іздеп жатқан құтқару тобы іске тікұшақтарды да тартып жатыр. Алдын ала мәлімет бойынша от күшті жел газ құбырын зақымдағаннан кейін тұтанған. Осы оқиғаның салдарынан 23 ұңғыманың жұмысы тоқтап қалды. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Орт болған жері тым алыстау шекара қызметінің теңізімен байланысты. Бірақ деген шекара қызметінің корабльдер мен катерлер көмек сұрайтын болса дайын болып тұр. Біздің кемелер, корабльдер көмек көрсете алады, егер суда болса, жаңа көмек керек адамдарға сол кезде жаңағыда айтқандай 36 сағат уақыт алады, сол болған жерге бару үшін.